Маңғыстаудағы Жыңғылды ауылының маңында су құбырын жүргізіп жатқан жұмысшылар жер астынан адамның қаңқасын тапты. Оқиға орнына жеткен археологтар бұл жердің катакомбалық жерлеу орны екенін анықтады. 2 метр тереңдікте қазылған ұзындығы 40 метрлік орның ішінде 8 есік бар екен. Мамандар оның 4-еуін ашып, 6 адамның сүйегін тапты. 3 жеткіншек пен ересек әйелдің қаңқасы тарихи мәдени қорыққа әкелінді. Енді оларға антропологиялық зерттеу жүргізіледі, ал ер адам мен бүлдіршіннің сүйегі тасымалдауға келмеген. Археологтар катакомбаны біздің заманымызға дейін 1-ші ғасыр мен біздің заманымыздың 3-ші ғасыры аралығында жатады деп алдын ала болжам жасап отыр. Маңғыстауда бұған дейін сырлы там, шағатай, құмыра және алтын қазған қорымдары табылған еді. Отырып, бұл жерден табылған адам сүйектерінің жалпы оның ауқымдылығын ескере отырып, әлде де енді толыққанды археологиялық жұмыстар қажет. Енді бұл туралы облыс басшылары барлықтары хабардар. Енді кезекте жаңа методикалық кеңес бұл осы ескерткішті толыққанды зерттеудің мәселесінің қаржыларын бәрін қарастырып жатыр. Алдағы уақытта бұл мәселе шешіледі деген ойда.